бір біріне перпендикуляр және бір түзудің бойында жатпайтын күштердің тең әсерлі күшін есептеу оңай пифагор теоремасын пайдаланып біз тең әсерлі күштің мәнін тез есептей аламыз тең әсерлі күш құраушылардың біреуіне перпендикуляр болғанда да оны есептеу оңай болып келеді пифагор теоремасын қолданып біз тең әсерлі күшті тік бұрышты үш бұрыштан оңай таба аламыз косинустар теоремасын қолданып кез келген жағдайда тең әсерлі күшті табуға болады